елді елмен таныстыратында, елді елдің бір-бірімен таныстыратында бірінші кезекте ол мәдениет саласы. Сол мәдениетімен, тарихымен, шежіресімен танысады елді елмен. Сондан барып, қандай ел болғандығы сол арқылы шығады. Сондықтан сол мәдениет саласы бұл мәдениетті мәйегі кітап десек, ал енді мәдениет саласын осы ауданда үлкен ақпараттандырып, кез келген біздің кішкентай болсын шарамызды сондай үлкен елді елге таныстырып еңбегімізді елеп жүрген қазіргі ортамызда Баян Сүйінова деген қызымыз отыр. Жаңаұран тынысы газетінің бас редакторы, міне бүгін кітаптың авторы келеді. Осындай тұсаукесері, яғни бізге табыстау кезеңі болады дегенде, иә, мен хабардармын. Ол ұсыныс ой бізде де болған, қуаныштымын деп бүгін міне уақыт бөлі ішке азаматтық перзентті танысыңызды деп келіп отыр екенсіз. Сіз бүгінге дейін қаншама еңбектеніп, қаншама кітаптар шығарып, отанға қызмет етіп, елге қызмет етіп дегенімізді соның барлығының түп негізінде сол кішкентай ғана ауылда түптемесін ұқтап қана ұшып жатқан туған үйден алған тәлім тәрбиеміздің негізі жатыр. Сіз сол негізді ала отырып, соған бас ие отырып, мына бүгінгі жасыңызда сол елге тағыңызды әкеліпөзіңіздіңыз біздер үшін де өте үлкен тағылым, өте үлкен неге. Күні кеше біздің редакциямызға мына Қараш ауылында тұратын 19 жастан кейін әскер қатарына кетіп 19 жасында, содан бері жарты ғасырдан астам уақыт әскер қатарында полковник дәрежесіне дейін жеткен 75 жастағы ағамыз келді. Содан кейін бір сәтте қол үзбей осы әскери салада еңбек етіп, ғалым болып, академик болып, Қазақстанда тұңғыш әскери ғылым академигі болып 9 монография шығарып, дәл бүгінгі күні бізге қажет болып отырған әскери мына әскерге бармайтын қазір сондай ұзақ қалыптасып келе жатыр ғой. Әскерге бару тақырыбында, отанда адал қызмет ету тақырыбында кітап жазған, монографиялар, азат лагерлерін зерттеп келіп бүгінге дейін. Сол кісінің айтқаны да ойыма оралып, сол кісі айтады, бүгінге дейін мен осы кішкентай ғана Қараш деген ауылымда, ауылынан шықтым, осындай дәрежеге жеттім, содан кейін елге табаным енді тиіп тұр. Ата анамның шаңырағы орынды да жоқ қазір, бірақ мен сол шаңырақтың қабырғасын қайтадан қалпына келтіріп жатырмын. Өйткені мен сол шаңыраққа қажытармын деп. Сондықтан да аға ұрпақ осындай өнегесімен, осындай табылымен келешек ұрпаққа өнегесін тастау керек. Яғни бұл отансүйгіштік, бұл елжандылық, бұл туған ауылдың, туған ата анасын сүю содан басталып жатыр. Осының барлығы сіздің бойыңызға күш қуаттар тұр, сіздерді қартайтпай тұр. Сіз әлі де осындай шығармашылық еңбегіңізді жалғастыра беретініңізге, әлі де күш қайратыңызды еңбек ете беретініңізге біз сенеміз. Соның бір сол туған еліңізді иеліп тағы да күш қуаттар бойыңызға үлкен рухани серпіліс алып, мына қасиетті қара шаңырақтағы мына бүгінгі күн өтіп жатқан күніңізде сіздің есіңізде, сіздің ойыңызда, жүрегіңізде ең бір қасиетті күн ретінде сақталатынына сенеміз. Сондықтан да әсел қызымыз осындай үлкен кісілер келгенде міндетті түрде бір тәлім тәрбие алып қаларын осындай шаралар ұйымдастырудан ешқашан қашқан емес. Сондықтан да біз сізбен бүкіл жан дүниеңізді, сіздің бүкіл болмысыңызды танып қалғымыз келеді. Сізге үлкен рахмет. Мына бет бұрып маңдай тіреп өзіңіздің туған ауылыңызға келгеніңізге, біздің ауылымызға келгеніңізге өте үлкен сізге рахмет. Деніңіз сау болсын. Осындай талым тәрбиеңіз келешек ұрпаққа үлгі өнеге бола берсін. Біз сізді Құдай қаласа насихаттап сіздің тәрбиеңізді алып қалуға өте қатты құштармыз. Құдай қаласа деніңіз сау болсын, ағайын жұртыңыз аман болсын, еліңіз аман болсын. Осындай ынтымақты, осындай жақсы рухани кештерге бас қоса берейік. Біздің кітапхана болғаннан кейін біздің негізіміз бар ғой, кітап.
bizge tahtan da kımbat edilmemiz bizi. Yani bu özümüzde ustanımız diye başlıkta bu. Nakıl sözü, yani osunday kitap Süyer Kaum'a bugün yani ağamızın en beyni tanıştırı için körme dayındalgan, yani sol körmemen tanıştırı bölse, aynı rüzgünce şakırsanız. Армысыздар, барлықтарыңызға қайырлы күн. Адырбек Сұлтбеков атындағы аудандық орталық кітапхананың ұйымдастыруымен жерлесіміз журналист Әбілхан Әбілесанов ағамызға арналған «Қара сөзден інжу терген» атты кітап көрмесін назарларыңызға ұсынамыз. Жалпы ағамыздың өмір деректеріне тоқталсақ, 1948 жылы Екпінді ауылы Қырқкепе қыстауында дүниеге келген, 1966 жылы мектепті аяқтап, 1967 жылы журналистика факультетіне түсіп, алғашқы журналистік еңбек жолын 1970 жылы Шардара аудандық газетінен бастаған. Жалпы ағамызды тек журналист ретінде ғана емес, сонымен қатар ақын, зерттеуші, аудармашы, қарастырушы ретінде тани аламыз. Жалпы Әбілхан ағамыз мынау орталық архивтен мынау Ильяс Жансүгіровтің тарихи танымдық еңбегін тауып, «Жетісу 1730-1916» деген атпен кітап бастырылып шыққан болатын. Және де Ильяс Жансүгіров ағамыздың «Мардан» және де «Сатан» атты қолжазбаларын тауып, оны араб әліпбиінен кириллицаға аударылып, осы бұл еш жерде жарияланбаған қолжазбаларды 2006 жылы Ильяс Жансүгіров «Хаттар және естеліктер» атты кітабына енгізген. Сонымен қатар ағамыз Мұстафа Шоқайдың Франциядағы жеке мұрағатынан келген шағатай тілінде жазылған 200-ден астам хатты аударып, Мұстафа Шоқайдың эпистолярлық мұрасына енгізген. Ағамыздың шығармашылығына тоқталсақ, 1978 жылы ағамыздың «Тұңғыш» сериясымен алғашқы өлеңдер жинағы шыққан. Және де 1984 жылы «Жүрек толқындар» атты кітабы, және де 1987 жылы «Көктем бояулары» кітабы, және де 1991 жылы «Сығанақ» атты кітабы, тарихи танымдық кітап осы кітапты шығарған болатын. Біздің орталық кітапханамыздың кітап қорында осы кітап бізде сақталған. Бұл «Сығанақ» кітабына тоқталсақ, бұл кітапта Орта Азия мен Қазақстандағы ең ежелгі қалалардың бірі Сығанақ жайлы, оның тарихы, мәдениеті және де беймәлім архивтік деректер, сонымен қатар суретті материалдар енгізілген. Ал мынау «Көктем бояулары» атты кітабында бұл кітапта негізі 4 автордың өлеңдері енгізілген. Жалпы содан кейін біздің негізгі кітапханамызға көптеген құрметті азаматтар, ауданымызға белгілі азаматтар бізге сыйға кітап тарту етеді. Соның бірі бәріңіз танисыздар, Шерімбетов Абибулла ағамыз өзінің жеке кітапханасынан биылғы жылы бізге 77 кітап сыйға тартқан болатын. Сол кітаптардың ішінде Әбілхан ағамыздың «Ақ қанатты армандар» атты кітабы біздің қолымызға түсті. Бұл кітапты біз оқи отырып, Әбілхан ағамыздың түрлі жылдардағы лирикалық өлеңдері, балладалары және де «Дария тасығанда», «Тағыныш тазы», «Айхат белгісі» атты толғауларын біз оқыдық. Жалпы ағамыз «Құбылу» атты кітапты қазақ тіліне аударып жарыққа шығарған, және де Оскар Уайлдтың кітабына редакторлық етіп кітаптың жарыққа шығуына өзінің үлесін тигізген. Ағамыздың қандай да бір шығармашылығын алсақ та өзіндік өрнегі, өзіндік өлеңнің нақышы бар екенін біз байқадық. Осымен біздің кітап көрмеміз тәмам. Назар қойып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет. Ағамызға шығармашылық табыстар тілейміз. Аудан кітапханасында жалпы осындай өзі кітап сүйер қауым және авторлар үнемі өздерінің кітаптарына табыстап тұрады. Жалпы 1000-ға жуық кітап өзі сыйға келді. Міне және өздеріңіз айтқандай сондай сыйға келген кітаптың ішінде де сіздің кітабыңыз болып, міне біздің кітапханамыз осындай кітап қор толықтырылып жатыр. Ал енді жаңа енді барлық еңбектерін кітаптың авторларының есімімен айтып жатырмыз ғой, десек те бұл кісінің біз шеніне марапатына тоқтала алмай кеттік. Сондықтан ол жөнінде де мен қысқаша айтып өтсем деймін. Бұл кісі 1976 жылдан журналистер одағының мүшесі, биыл депті биыл халықаралық жазушылар одағының мүшесі болған және Школьников атындағы медальдің иесі, ардагерлер қоғамдық ұйымдарының отан патриоты, ерекше еңбегі үшін және құрметті ардагер медальдарымен наградталған.
Енді сөз бар ағайындар. Жақсы кітап бұл ақылды адаммен әңгімелескеннен бір дейді. Міне бір дейді. Міне сондықтан біз керемет кітаптың маңында әңгіме айта отырып, осындай алды ауылдың жалпы халықтың алдында жүрген осындай ақылды апаларымыздың, ақылды ағаларымыздың керемет әңгімесінің куәсі болдық. Бірақ десек те, егер де өзіңді өзің тану үшін кітап береді дейді, өзгені де тану үшін кітап береді дейді. Расул Ғамзатов сол сияқты. Бұл кісі өзін тану үшін және өзгені тану үшін бүгінгі таңда жазған кітабы туралы толыққанды өз таныстырып беру үшін аға сөз кезегі өзіңізде. Энциклопедия деген ол бір адамның жұмыс істейтін шаруасы емес, ондаған адам, жүздеген адам жұмыс істейді да. Сонымен осы кейінгі 13 томдық энциклопедияның 2 томына қатыстым. Соның тарих, философия кітаптарында жұмыс істеп, бір лай материалдар жаздым, құрастырдық, дайындадық. Энциклопедияға енетін адамдардың өзінің шарттары бар. Ол пәлендей болу керек, түгендей болу керек, оның лауазымынан наградалары нелері болу керек. Сонда барып жаңағы энциклопедия енеді. Тақырыпқа, бірінші тақырыптары жасалады. Соны ойлап қарасаңыз, бір адамнан екі адам бола ма, болмай ма, сондай болады. Сосын ойлаймын, ол наградасы жоқ адамдарда, лауазымы жоқ адамдар негізінен солар істейді ғой жұмысты. Бұл біздің ауылдың осы ауылдың энциклопедиясын жасасын қалай болады деп өзім ойлап, бір өзімен ештеңе істей алмаймын ғой. Ауылда жаңағы ауылдан тұрады темірхан деген, сол інім бар. Сосын жаңағы мектепте компьютер класс дейді ғой, сондай басқаратын бір інім бар, жасұлан. Жасұлан екеуі сосын басқара жолдастар бәрі суреттерді жинады, материалдарды жаңағы деректердің бәрін жинады. Сөйтіп осы жақта жаңағы компьютерлік несін нұсқасын жасап жіберіп отырды. Мен дайындадым мына 2 күнде оның энциклопедиясы деген. Оның өзі тең жартысына жуығы суреттер. Бірінші жаңағы соғысқа қатысқандар, одан кейін темір жолда қызмет еткендер, одан кейін тылда еңбек еткендер, қамал қазғандар деп түрлі түрлі тақырыптарда осы суреттерді жасалды. Соның бәрін ол енді суреттердің бәрі кәдімгі ескірген, неғылған, соның бәрін ремонттап, реттеп, жөндеп бәрін өзім жасап отырмын. Сөйтіп құрастырған жерден құрастырып өңдеп оған талай шаруа жұмыс керек қой. Енді көп жұмыс атқарды енді. Бірақ енді осы мынау 5 адам автор болдық қой. Енді сол 5 адамның күшімен шыққан нәрсе, енді мен мынау редакциялық жағын басқардым, өңдеп отырып келген материалдар кейіндеп. Сөйтіп бұл енді былтыр шыққан қараған ауылға. Биыл мына жаңағы темірхан шығарған несі ауылдың әңгімелері дейді, бұл да осы энциклопедияның жалғасы болыпты жаңағы. Бірінші мұнда да суреттер жаңағы көп ауылдың суреттері, мұнда да жаңағы сол мұнда ерекшелігі, мұнда жаңағы аналарды, ауылдың аналары бол ғой, бар ғой жаңағы батыр аналар бар, алтын алқа иелері деген, соларды енгіздім. Сосын басқа да еңбегін көп адамдар кірді. Бұның ерекшелігі жаңағы бұрынғы кәдімгі ақ қара суреттер бар, солар цветной болып шықты. Сондай жапондардың несі бар екен, өзі программасы бар екен. Мынандай бұрын ақ қара болған суреттер цветной болып шықты. Сөйтіп бұл осы соңғы кітап бейін шықты жақында.
Nöbet Işıkhan. O yönde Azia Kamilas'ın burnunda da aydı gibi bir gelip bir tosuk soru güzel bir sekte. Ben bir oğlumda onun için ne yapıyordum? O zaman Nöbet Işıkhan ben giyim. Kelimiz de kalab aydı bozun yani şarabı kuzeyik. Özüm, ben özüm, ben abımday. Kulkan kın şaralarında ökizgün emeskin, nişkanday şarabı ökizgünüm yok. O özüm onca kutum yok da oğlan. Sonra karımdasın, mezzin, aslamasın olsun da ökün şarabı ökün. Bu öz kerek nesikin, sonra deyen de bir yapmış. 80 yılda takı da olası ökün şarabı ökün. Yedi buna bu sıkıntı dayanlağın bizlerdi. Aldırma. Aldırma nesi, o yazıcılar var, şunlar istedikleri teybir miydi? Ülkün müyüzü karayla yazıcılar var, şunlar istedikleri sularını artırmayız. Ben bana gör, Tayyip'ten Tayyip olsun, Frans Kappa deyken yazıcının üç kitabını aldırıp verdikten. Kulay kanara verdikten. Matta bulu deyken yakında çıkan. Sizde 5 yedip kaptım benim. Sizler de çok şıra bir erkenim. Ben bir kötüm değil, alıp kötüm değil. Ne Frans, yani Kamal, Proses gelindir, Bıltır çıkan, ne bir çıktı. Öz Frans Kappa de geldi, bunun yesti geldi miyse, görmeyeyim, ilk borcun, onun kitabı kuralı hiç nasıl bilmeyeyim de. Bu tam kalıp ki, internetten size parasan, tutarsa parasan, bu 20. asırdan en üstlük devin 3 yazı üçünün bir öde. Просто бізге авторитар қоғамға қарсы та бұларды жазған шығармалардың бәрі содан басында деген мына құбылу деген жаңағы бұнда әртүрлі шығармалар бар бұл өзі 1927 жылы қайтыс болып кеткен 40 жасында өмірі үйленбеген екен сол өзі өмірге көзқарасы ерекше болғанда ерекше бәріне жа сын көзбен қарайды өзіне де сын көзбен қарайды ұлты еврей немісше жазған екен соң орысша биылғана аударылған ғой бұрын да бір аударылған екен 60-шы жылдары сол кезде енді анау кітаптың қара базары дейді ғой сонда ерекше енді дефицит болғанда кітап кейін жабылған өйткені біздің қоғамымыз Bizim babamda sınav oluyoruz. Kalay deyin, onu da okuyayım. Kamal deyini, erkinçilik rüyanı sınaydı. Proses değil mi? Bunda kullanılan kovamda azranının adam gerçekten yapacaklarını aydı. Bir kere gerekçe kitaplar. Bu yönde, bunda kitap diye şu anda Sıkızı Dağı gezinde hiç mi okanıyorsun? Bu yerleşikler olsun. Olsun biz kitap mıydı? Size bir basın. Size bir basın. Size bir basın. Size bir Aldırmaçlardan özünden neşe türlü olalım mı? Köp kaydadan yazıqa, ne kuğa, kaydadan aldırı var köp gözler. Bu da jahkı da şık. Bizler de kalay, kez yedik köp kaydı. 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 Ектінгі ауылдың бұрынғы соңғы өткен адамдарының тарихы десе болады. Өздерінің суреттері бар оның. Бәрінде соғысқа қатысқан, тылда еңбек еткен, сосын канал қазған, сынақ атамен алған қазғандар. Ерекше енді. Сосын алған соғысына бар, қатысқандар бар. Бәрі бар осының ішінде екі кітапта. Мынау жаңағы Франс Кафканың үш кітабы. Мынау айтады ғой, жақсы кітап шынында да шынайы дос дейді. Олай болса біздің досымыз көбейді. Иә, бәріңізге де құтты болсын дегім келеді.
музейден қыз келіп отыр. Осы музейге де табыстайын деген кезде кітапты, иә, Эльмира қызымыз келіп отыр, келе ғой. Одан кейін редакцияға сұрау кейін баяндау береміз. Спасибо. Спасибо. Музейде тарихи өлкетану музейі ғой. Енді әрбір сіздердей азаматтың, сіздердей тұлғаның осындай қымбат дүниелері әрқашанда біздің төрімізде. Ағасыздың Сығанақ деген кітабыңыз әрине біздің музейіміздің жоғарғы төрінде экспозицияда сақталуда. Намет толғат деп ойлаймын мен. Газетіміздің редакторы келіп отыр. Иә, Баян келе ғой. Газеттің биыл 90 жылдығы аталып өтіліп жатыр. Ауданның 95 жылдығы аталып өтіліп жатыр. Мына біздің ауылдың адамдарының энциклопедиясы, ауылдың энциклопедиясы, тарихы, біздің жаңағы екінші ауылдың қайдан келгені, қай замандарда келгені, қалай келгені бәрі айтылады. Одан кейін адамдардың жаңағы түрлі салада еңбек еткен адамдардың бәрі бар. Енді мен енді аудан газетінде істедім, облыс газеттерінде істедім. Сонда жаңағы фотографтар музейге ешнәрсе тапсырмайды. Өздері үйде жүреді, сол кезде шоу алады ғой. Мынау енді сіздерге кітапханаларыңыз толық болсын деп. Ішінен енді үзінділерді газетке енді бере беріңіз. Қанша керек? Енді ішінде авторлары Яғни ол кісінің келісім шарты, яғни рұқсаты деген сөз ғой. Сөйтіп біз қазір енді барлық ақпарат электрондық форматта кетіп жатады ғой. Сонда бізде процестендіру, кітапхананың процестендіру, автоматты процестендіру бөлімі бар. Біз сол жерде цифрлық сандық форматқа көшіреміз. Яғни сіздің рұқсатыңыз арқылы біз сандық форматқа көшіріп, тек қана кітап түрінде емес, электрондық форматта да біз оқырмандарға табыстауға, соларға жеткізуге үлкен мүмкіндігіміз бар. Сондықтан қазір осы шара біткеннен кейін біздің сол автоматты процестендіру бөлімінің басшысы осы жерде сол кісімен келісім шарт жасасып, бірден сіздің келісіміңізді алып алсақ дейміз. Енді екінші жағдай, мына екпінді ауылдық кітапханасының кітапханашысында мен айтып өткім келеді. Неге осы бір сабырлы, керемет дүние қайдан шығып жатыр десем, ағасы сіз екенсіз ғой. Иә, біздің де кітапханашымыз сондай сабырлы, салмақты және үлкен жобаны бастап жүрген қызымыз. Иә, жаңа Баянның сөзіне арқау өткім келеді. Міне, кітапханашымыз. Немересінің тұсауын кесті. Кітаппен бірге. Баян қызым жаңа сөзінде айтып өтті. Яғни қазір жастарымыз әскерге баруға қашқақтайды. Біздің патриоттық сезіміміз қайда жатыр деген мақсатты әңгімені айтып жатыр. Бірақ сол мәселені біздің кітапханашыларымыз қазір көтеріп жатыр. Ең бірінші сол мәселені көтеріп, әлеуметтік желіде біздің насихаттан осы қарлығаш қызымыз әскерден келген азаматтарды қаншалықты кімдер именно ауылынан, екпінді ауылынан кімдер келді, мен соның барлығын әлеуметтік желіде жүргізіп, үлкен насихат жұмысы жүргізген қызымыз. Сондай негізгі ауылға қажет деген идеяны сізден алған екен ғой онда. Осы, иә, осы жобамыз, осы жұмысымыз әрі қарай жалғасын таба берсін дейміз. Енді біздің екінші бөліміміз басталады. Аға, орныңызға жайғасыңыз.